жатқан еді оқу керек болсам. Көкірегім көне кітап сұртысты, 40 қазына, 1000 мағына қыртысты. Қиялым бар, 70 түрге құбылған көздеріңмен қарамашы бір түсті. Біз де Светқали Нұржанның өлеңдеріне бір түсті көзбен қарамауға тырыстық. Бұл өлең «Көкірегім көне кітап» атты жаңа кітаптан алынып отыр. Әлі мына бояуының иісі бұрқырап баспаханадан жаңадан шықты. Бүгін осы кітабын талдауға соны Маңғыстаудан Светқали Нұржанның өзі келді. Онымен бірге Мұрат Шаймаран және Батырхан Сәрсенхан келіп отыр. Үркерге қош келдіңіздер. Есенғали Раушановтың бір сөзі есімде қалып қойыпты. Өз құлағыммен естідім осыдан бір 20-30 жыл бұрын енді. Сонда айтады, енді бір жарты ғасыр ширегінде қазақ поэзиясында сопылық поэзия үстемдік құрады деген еді. Бірақ мен соны байқап отырған жоқпын. Өзің қалай ойлайсың? Оны енді сәуегейлік десе де, арысы әулиенің ұрпағы ғой, сосын әулиелік десе де болатын шығар ол әңгіме. Жалпы соған келеді адам баласы. Жалпы қазақ емес, адам баласы келеді көп ұзамай. Енді ол сопылық поэзия деген жалпы адамзаттың етегін жинатқан, есін жиғызған ұлы руханияттың мұрасы ғой. Бүкіл жаңағы шығыстың жеті жұлдызынан бастап өзіміздің күллі дүниенің темір қазығы Құтбұлақтап Әзірет Сұлтан Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың бәрі де сол сопылық поэзияның ұлы өкілдері. Әлгі менің хикметтерім Алладан пәрмен, бар мағынасы Құран деп жүрген Әзірет Сұлтан бабамыздан бастап ұлық шайырлар соғысының тікелей өзінің шәкірттері Сүлеймен Бақырғанидан немере шәкірттері Мәулана Руми, Жүніс Әміре, Ниязы Мысыри деген сияқты жалғасып келе беретін, одан біздің жырауларға жалғасатын, одан кітаби шайырларға жалғасатын ұлы поэзия. Дәл қазір байқап отырған жоқпын бұл ағысты деп отырғаныңның мүмкін жаны бар шығар. Енді сен де әдебиетті түгел бақылап отырған адамсың ғой, енді көзқарақ сараптап отырған. Бірақ негізгі сарын, негізгі сүрлеу қайтадан сол соқпаққа түсу, сүрлеу арқылы содан даңғылға түсуге ұмтылыс бар. Бұл қалай, ол енді сопылық поэзия деген ол хал кешу, ол қазіргі тілмен айтқанда трансқа ену, ол жүректің халі. Жүрек Құдайға берілген кезде, ашық машық жағдайға жеткен кезде хал табады. Хал деген жүректің қызуы. Жүрек 24 сағат бойы қып-қызыл пеш құсап күйіп жанып тұрады, күйіп жанып. Бұл хал. Сол халге түскен кезде жаңа пайғамбарымыз айтқан сопылықтың шыңына жеткен адам шайырға айналады деп. Ол сол шайырлар, сол шайырға айналады да, сол хал екі ортадағы мастық халде туған дүниелер бар, Құдайға деген махаббаттан туған. Ал енді оған түсу үшін біздің ол жолға түсу керек, ол халді табу үшін. А бірақ ол жолға түсіп отырған қазір қазақ аз. Және ол бұл заманда, және өзі сопылық дегеннің өзі қырық тармақ болып кетті. Әбубәкір Кердер айтқан, екінші қор болған екіншіден сопы жолы, бұл жолды ұстаушы еді ердің зоры. Сопылық қаптауынан биік еді, тептегіс жетіп кетті қолы, жұрттың қолы деп жаңағы бәрінің құны кеткен, арзандаған заман ғой енді. Сондықтан ол нені тұтпағаннан кейін ол халге түсу мүмкін емес. Сондықтан сопылық поэзияның қазір жаңағы жол алып кете алмай тұрғаны содан. Сопылық дегеннің өзі 40 түрге бөлініп кетті деп қазір айтып отырсың ғой, бір естіңде де бар. Осы сопылық поэзия десе, сопылық ілімі десе, бір шолақ шалбарлы, түрлі-түрлі бір орталарды елестетіп, жұртты шошытатын да заманға тап келдік қой енді. Осындай жағдайда өзі бір сопылықтың бір имандылық, бір мәдениет жағынан келген кезде де бұл бір халыққа тіреу болатын бағыт деп есептейсің ба өзің? Әрине, онсыз ол, бірақ жаңағы 40 түрлі ағысқа, ағымға бөлініп кеткеннен кейін ішінен ақиқатты танып алу өте қиын қазіргі жағдай. Оның үстіне жаңағы өзің айтқан шолақ балақты кешегі қаңтар қырғынын ұйымдастырушы пәлекеттер дін атын жамылған, ол бір бөлек мына жақтан кіріп елдің санасын сарсаң қылды ғой. Кімнен жасырамыз қазір? Бұл 40 тармаққа бөліну ертеде басталған. Енді мысалы Қашаған Көржұманұлы деген ұлы шайыр өткен, соның
Есқали Юсупов айтқан әлгі классикалық жыр бар. Соның ішінде да домбыраны сөккен со жалған сопы ғой. Сол жалған сопының бейнесін 11-ші ғасыр, 12-ші ғасырда Қожа Ахмет Яссауи қалай сипаттап берсе, жаңа ақыр заман сопылары сыртын түзер, жаңа ішті тазалтпай мұртын күзер деген хикметтер сияқты. Қашекең де айтады, жаңағы атамыз адам пайғамбар жеті түрлі сазбенен жеті сазбен жерге кеп күйшертіпті деген бар. Ол күндегі ол да саз, бұл күндегі бұл да саз. Сазды күнә деп жүрген сопеке сенің ақылың аз. Дүниенің қызық зауқынан, ақырет күннің қаупынан түйте сақал, қырма мұрт сендей надан сопылар құр қалған. Міне бұл жаңағы жалған сыртқы бейнесін ұстап, ішкі халден айырылған жалған ағыстарға қарсы сол кездегі ұлыларымыздың күресін көрсетеді. Қазір де сол нәрсе жүріп жатыр. Ал енді ол қазір, ал енді кешегі кеңес заманында жазба әдебиетімізде осы сопылықтың бір элементтері болды ма поэзиямызда? Болды. Ол енді мысал келтіре аласың ба? Құдайдың жүрекке иек беткен нәрсесі болғаннан кейін оны ол ұшып кете алмайды қанша қысым болса да. Кімнен мысал келтіре аласың? Мысалы енді ол біздің қазір кеңестік советтік әдебиеттің өкілі болмаса да 1967 жылы 76 жасында мына Ұлытауда Балмағанбет Балқыбайұлы деген сармолда деп аталған әулие өтті. Сол кісінің артында екі том мұрасы қалды. Ол кісінің соңғы кіші перзенті Сәлім апай қазір Алматыда тұрады деп естідім. Бұрын жазған деді. Сол кісінің шығармалары таза сопылық поэзия. Әлен, мен соцреализм тұсын айтып отырмын. Иә, соцреализм тұсында мысалы жаңа Қасым Аманжоловтың жазып берген, автограф жазып берген Қуандық Шаңғытбаевтың жаңағы баяғы ар жинағын. Иә, атақты ар. Иә, атақты қырқылып кеткен кітабын тарам-тарам әр парағың күл болып кезіп жүр күл болып елдің шартарабын дейтін әлгі әйгілі өзінің өлеңіндегідей сол ардың ішіне жазып берген жаңағы ақ еденім ақ жүрегім ақ пейілім жан ағам Қасымға деп соны қасекең Қасыма Аманжолов жаңағы сияменен сызып отырып бағаларын берген сонда мынау сопылық поэзия деп жаңағы белгілеп мынау сопылық поэзияның әсері деп беріп отырған мысалы сол із Жұматай марқұмда бір нелері бар әсерлері Жақпайыпта Иран Қайып ағамызда Есенғалида керек болатын болса менің замандасым Гүлнәр Салықбаеваларда да бұл із бар Жанат Әскербек қызында бар енді кейінгі жастардан да осы байқалады кейбір шайырларда міне Қасым Батырханда да бар Гүлнәрдің Түркістанға қалай барам бетім жоқ деген жолы бар жалпы шығыс тақырыбы совет өкіметі кезінде жабық тақырыпқа айналды тіпті мұхтар біздің заңғар жазушымыз омарханұлының абайдың батысынан шығысы басым деп айтқан үшін қудалауға ұшырады сөйтіп ол кісі маневр жасап мен шығыс деп қарт орыстың классиктерін айтып тұрмын деп айтуға тура келді тіпті мынау біздің әл фарабилер мынау орта ғасырда еуропа ғылымының іргетасын қалап кеткен Әбу Райхан әл-Бируни, мынау Әбу Әли ибн Сина, жаңа зоологияға, химияға, атомға алғаш түсінік беріп кеткен орта ғасырлық ғалымдарымыз бүркемеленіп, сондай бір саясатпен төменде ескіліктің қалдығы болып қалды. Мына Әбіш Кекілбайұлының бір сөзі бар еді, жаңағы біздің шалдарымыздың бәрін ескі санап, Маяковскийді жаттап өстік деген. Сол секілді сондай бір саясаты орын алды және батыстық еуроцентристік көзқарастар белең алып бүкіл дүние Еуропадан басталған деген секілді түсініктер таңылды бір қызығы осы түсінікке біздің руханиятымыз да ақын жазушыларымыз да таңылып ұрандарға жегіліп ішінде бір өлеңдерінің бір сезіну аз болып тақтыққа салынып сондай бір осы идеологияға еріп кеткен ақындар өте көп болды. Соның ішінде өзінің жаңағы терең іздену арқылы болмысын сақтап қалған ақынның бірі осы Айтман аға деп айтар едім. Сол жаңағы Айтман ағаның Шығыс аяны деген ерте кезде кітабын оқып шықтым осы. Сода Шығыстың ақындарын Руми секілді Жүніс Емре, Мақтымқұлы ішкі халімен терең аудара білу. Бұл енді көкірегі қырағы ақынның ғана қолынан келеді деп ойлаймын мүмкін құдай бұны қалаған адамына ғана бұйыртатын шығар деп те бір ойлаймын мәке
өзіңіз де жауап беріп көріңізші. Қазіргі ақындардың көбінде мазмұн жоқ қой деп ойлаймын. Ол ақын сопылық поэзиямен айналысса, онда мазмұн бола қалды деген әңгімені айтып отырған жоқпын. Ғылым болсын, ілім болсын, әр салада болсын, оқу, тоқу, әлі тіпті әлем әдебиетін оқу. Дұрыс айтасыз енді, ол мазмұн жоқ, рух жоқ деген нәрсе, көзқарас жоқ, ұстаным жоқ, позиция жоқ деген нәрсе ғой енді. Бұл сопылық поэзия енді қазақта бүгін ғана пайда болды деген нәрсе өтірік қой, ол ертеде пайда болған. Жалпы енді мына поэзияның бойынан егер сіз идея іздейтін болсаңыз, бір көркем нәрсе іздейтін болсаңыз, адамға керек нәрсе іздейтін болсаңыз, одан көп нәрсені табуға болады. Тіпті халықтар тұтынып отырған, жер бетіндегі барлық халықтар тұтынып отырған әр түрлі діндегі ізгі қасиеттерді табуға алуға болады. Мысалы, жаңа мейірімділік, сол секілді жаңа кеңдік, жомарттық, сақилық деген дүниелер. Енді біз қанша дегенмен ислам дінін қабылдаған халықтарымыз, сол үшін де болар, және дінмен бірге бізге де жаңағы исламның кейбір ізгі қасиеттері келе бастады. Соның ішінде енді біздің шайырлар, ертеде өткен шайырлар мәселен, осы сопылық поэзияны қабылдаудағы үлкен себеп, мысалы, енді сопылық деген сөз енді қазақта сап таза деген сөз бар ғой. Былайша сап таза, мысалы, мен ойлаймын сол шығу тегі анаға сопы, мысалы. Содан шыққан болу керек. Өйткені сопылық деңгей деген ол өте бір биік деңгей. Былайша айтқанда жаңағы адами, жаңағы пенделік, жаңағы лас нәрседен әлдеқайда биіктеп кеткен, жаратушыға таман жақындаған ізгі қасиеттермен, тұнықтықпен, жаңағы мінезбен, көркемдікпен жақындаған дүниеде. Мәселен, парсының ұлы ақыны Хафизды алайық. Мысалы, Хафиз енді әлемдегі жаңағы үлкен жарық жұлдыздардың бірі. Оған жаңағы Гетеде табынған кезінде Пушкиндерде еліктеген, тіпті бертінгі мәселен орыстың мақтан тұтатын Есениннің өзінде де Хафиздің сарындары өте көп, өте көп. Мысалы, тіпті Шарап туралы жырлауының өзінде де мысалы, Блокты алатын болсаңыз, Александр Блок мысалы, өте салмақты, өте бір құпия болып келеді. Мысалы, Пушкин сондай бір ауыр болып келеді. Ал Есенинге келген кезде бір шарықтау, бір сондай бір жаңағы шараптарды жырлау, өмірдің өткінші екенін, өмірдің лас екенін, бұдан да бір көркем дүние бар екенін. Сөзімді құлықтай тірілтіп кетейін. Есенин жаңағы өзін арылтып тазарту үшін сопылық поэзияны оқып, содан кейін старт алып барып жазады екен. Есенинің Ширазға баруы да тегін емес. Енді біреулер бармады дейді, енді біреулер барды дейді, бірақ ол Шираздан зау тегін емес те, ол жерде бір рух жатыр, ол жерде бір поэзияның рухы жатыр, мысалы Хафиздердің рухы жатыр. Енді бізге де жаңағы сопылық поэзия келді ғой. Келгенде ол жаңағы Светқалияға да айтып жатыр, сіздерді айтып жатырсыздар, тіпті біз Яссауи бабамыздан бастап Пақыр Ғани, Шәкерім атамыз бар мысалы, одан бері жаңағы Қуандық Шаңғытбаевты айтып отырсыздар. Ал енді Қуандық Шаңғытбаев жаңағы Ар деген кітабында аудармалар бар мысалы, Дартман деген ақыннан аударады. Оның поэзиясында да сопылық дүниелер жатыр. Мәселен, адамды бір тұнықтыққа шақыру, биіктікке шақыру, парасатқа шақыру. Светқалида. Иә. Міне көрдіңіз ба? Бұның барлығы енді сопылық поэзияның деталы бізде бар деген сөз. Ал енді сол дүниені, мысалы, бертіңгі біздің замандастарымыздың ішінде, аға буындарымыздың ішінде соны бір жарқын үлгісімен жаңартып берген осы Светқалияға. Мысалы, әзіргі қазақ поэзиясында сопылық жаңағы дүние бір жарқын үлгімен көрсетілмей жатыр дегенге мен өзім қатты сене бермеймін. Өйткені Светқали бар кезде, Светқалидің поэзиясы бар кезде ол нәрсе анық көрініп тұр. Мәселен, Светқалидің поэзиясын оқыңыз. Бұл жерде жаңағы жеке мен, болмаса жеке өзінің жеке басы, болмаса пенделік, пендауи тірлігі туралы ешқандай сөз жоқ. Ешқандай сөз жоқ. Бұл жерде ұлттың қасіреті жатыр. Және ұлтты жаңағыда бір биіктікке, тазалыққа көтеріп шықсам, мәселен, жаңағы... Әке, сөзің аузында, мен осы сопылық поэзия дегенде Светқалиды ойлайтынмын. Енді өлеңдерін оқып жүрем ғой, бірақ енді ол бір күнде өлең туа бермейді. Иә. Анда санда жазып алған өлеңі шығар. Енді осы әңгімелессем болды, осы Светқали уағыз айтатын шығар деп ойлайтынмын. Бір жиындарда Светқали кездессе айналып өтіп кететінмін. Иә. Иә. Енді уағыз дегенде атыңдау үшін адамға бір дайындық керек қой. Төзім де керек. Иә, сөйтсем, осы кітабын оқып отырсам, уағыз емес, кәдімгі өмірдің мысалдарымен береді екен. Және қалай өтімді мысалдар, ал мына ойға қонымды мысалдармен береді. Мысал үшін мен анау ғайбат моншасы деген өлеңін керемет бірнеше рет қайталап оқыдым. Егер мүмкін болса оқып бересің ба? Ойлап бедім қанам деп қанша сырға, ойлап бедім қалам деп сонша сынға. Кінәм, күнәм шайылып жатыр бүгін өсекпенен ғайбаттың моншасында.
көмір тілді бауырдың күкірт тісі шайтан отын келеді құтыртқыса сылап сулап жанымды бұлап булап сабын өсек қайбаттың сыпыртқыса сәуле таппай түнектен мүрдем сана жүрегіме жұқтырды кірғаншама тырнақтай кір бармақтай мін қалмайды кіріп шықсаң демі дерт бұл моншаға кәр төбет күзеткен кәртаң мысық моншаямай жасайды жан тән құшық күлкілі көз гүрлетіп пешін жағып түрпілі сөз береді арқамдысып қастар саны көбейді бұл бір сынақ тас моншаны дәл қазір қылдым тұрақ кіргір болып кірем де көп ұзамай шығып бара жатамын нұр бұрқырап иге көнбес неме ғой көм ақынды деп дұшпандар қырықпақ қанатымды пәктеп жуып жатқанын білмейді олар сапарыма даярлап ең ақырға да бәрекелді міне сопылық поэзия десе біздің оқырманның ойына жаңа сіз айтпақшы уағыз айтылады деп ойлайды да иә бірақ жоқ бұл поэзия ешқашан дінге де өзі басқа нәрсе бұл діннен бөлек нәрсе бірақ жаңа сопылық поэзияның бойында жаңа суфизмнің ізгі қасиеттері сіңген ғане бірақ ол Светқали ағаның поэзиясы болмаса өзі ешқашанда ортасында отырып осы дінді жаңағы осы ағымды дәріптеген емес ешқашанда бірақ өлеңінде жаңағыдай суфизмге тән бұл соның бір ізгі қасиеттері бар адам тазалыққа шақыратын қоғамды бүтін тазаруға шақыратын бір үлкен қасиет бар сонымен ерекшеленіп тұрады мысалы жаңағы монша деген өлеңінде де солай мысалы астары не болып жатыр мысалы егер бүтін қоғам болып адам болып жаңағындай нұр тамған моншаға кіретін болсақ мүмкін барлық адам жаңағы ішкі кірден өсек қайбаттан мүмкін басқа да пендауи тірліктен арылып шығатын едік қой мысалы жаңа сіз айтып қалдыңыз ғой бір рухсыздық дар өлеңдер бар деген секілді оның бәрі неге туындайды жалпы конфуцийдің бір үш жолы бар бірінші іздену жолы екінші еліктеу жолы үшінші өзін табу жолы көп ақындар жалпы қазақ еліктегіш келеді ғой көбіне еуропада қалып қояды бір ақындар орыста қалып қояды өзінің қазақтың жанын сол жақ отарлап алады яғни басқа жақта қалып қояды ал айтман ағаның ерекшелігі бүкіл жаңа сіз сопылық поэзияны айтып отырсыз ғой ол бір ғана қыр ғана батыс баяны деген кітап бар ағаның аударма кітабы сода бүкіл әлемнің керемет ұлы ақындары Артур Рембо Поль Элюар Мицкевич көптеген мақтап жүрген айтып жүрген әлем жұлдыздары сонда аударылған яғни ағаның қыры жаңағы өзіне орала білуінде жалпы адамның бүкіл қазынасы өзінің ішінде ғой сол іштегі қазынаны оята білгенде ғана адам жаңағы шын ақынға тән қыры ашыла біледі жаңағы сопылық поэзияда емес шындық еуропада емес олардың бәрі адамның өзіне оралуына көмектесуші факторлар деп ойлаймын айтман аға өзінің жанын өзінің жүрегін тірілте білген ақын ағаның аудармасы бар жаңағы мұхаммед иқбалдан құшағын ашты жар ей пенде құдайдың құпия нұры бар сенде құшағын ашты жар жүректі қан кірпікті жас жылар өртенсең ышықтан шырқырап сол иіс бұрқырап ғаламды масқалар дейді мінекей аға өзінің жүрегіне ана мұса құдайды іздеп шығып өзіне оралды дейді ғой бұл кісі шынайы батыс пен шығысты мағрып пен машырықты тарақтап іздену арқылы өзін тапқан кісі сондықтан жаңағы жүректен шыққан жырлары бұйыртса әлі де әлемді ғаламға таралып жүректерге ізгілік сәулесін құя береді деп ойлаймын батырхан жақсы еске салып жатыр мына жерде мәселен Светқали ағаның Артур Рембодан жаңа жылдық сыйлық деген өлеңді аударды жаңа жылдық сыйлық мәселен бір ғажап дүние енді Артурдың Рембоның енді өте мықты өлеңдерінің бірі мысалы енді бұл өлеңді кезінде біз анау дүние әдебиеті деген ұйғырларда шығатын журнал болды қытайда мысалы сонда да бір аудармасын көргем мен артынан Светқали Нұржанның аудармасынан көрдім енді Светқали Нұржанның аудармасы бір ғажап дүние де ағаны оқысаңыз енді қазақтың нағыз поэзиясын оқып отырған секілді жаңағы аударманың өзіне де жаңағындай идеялар сіңіп кеткен рух сіңіп кеткен мәселен анау бір бейкүнә шырылдап жатқан бір таза дүние сәби сыйлық күтіп жатқан мәселен мына жақта кір дүние екеуінің арасындағы жаңағы бітіспес қайшылық мысалы жаңағы пендауи тірлік былайша айтқан кезде қоғамдық иә қоғамдық қайшылық жетім қалған тазалық жаңағы бір тап таза кінәсіз дүние мысалы сол екеуінің арасында
арасындағы бір дүниені Артур Рембе керемет жырлайды. Ал енді керемет жырлағанын былай қойған кезде оны Светқали Нұржан керемет қып аударады. Мүмкін мен ойлаймын енді Артур Рембені толықтырып жіберген болуы мүмкін. Мүмкін аударманың өз деңгейі және Артур Рембеден артық болуы да мүмкін. Енді біз француз тілін білмейміз ғой. Ол қандай деңгей екенін мысалы. Бұның өзі де жаңағы бұл шеберлікке байланысты. Сосын жаңағы Ахметовадан аударатын жаназасы де жаназасы мәселен. Жаназа күйі дейікші енді мысалы. Сондай дүниесі бар. Ода да бір сұмдық. Адамның құлазыған жаны, бір жаңа тыныштықты көксеген жаны, тазалыққа ұмтылған жаны, тіпті жаңа тәңірлік, аллалық бір жаңа бір керемет бір күйге ұмтылған жанын жазады мәселен. Жетімсіреген жан, өмірден түңілген дүние мысалы, бір қоғамның кірлігі, одан арылуды аңсаған адам жанының бір бұлқынысын жазады Ахметова. Ал енді соны бір ғажап шеберлікпен аударады. Мәселен, қазақ поэзиясындағы аударма мәселесі үлкен дүние ғой мысалы. Қаншама классикалық кітаптар аударылды. Көбін көресіз де көңіліңіз толмайды. Қазақтағы аударманың ең, поэзиядағы аударманың ең үлгісін мен өзім Абайдан бастағым келеді. Мысалы, Байронның жаңа көңілім менің қараңғы бол бол ақын деген өлеңін аударды Лермонтовтың несінен мәселен. Енді содан кейін талай аудармалар болды мәселен. Жақсы-жақсы аудармалар жасалды. Енді біздің заманымызда осы Светқали ағаның аударған аудармалары маған өте қатты әсер етеді. Содан Гүлнәр Салықбаеваның Светаевадан аударған аудармалары мәселен. Міне, бұл енді жаңа аударма іздеп жүрген әлемнің классигін іздеп жүрген адамдарға мәселен осы Светқали ағалардың аудармаларын ұялмай ұсынуға, жоғары деңгейде ұсынуға әбден болатын дүниелер деп ойлаймын өзім. Жалпы анау Достоевскийдің Пушкинский речь дегені бар, өзі ескерткішінің алдында баяндама оқиды. Сонда Пушкин ұлттың жанымен сөйлейді дейді да, жаңа Байронды аударса да орыс қыз жібереді. Жаңағы Айтман ағаның аудармасы Артур Рембоны кәдімгі қазақ қылып аударады да. Иә. Бір Артур Рембо француз емес, қазақ деп ойлап, оны бір жақсы көріп кетесіз. Маскеме деген атақты өлеңі бар. Енді ол сұмдық енді. Кәдімгі қазақтың құнарлы бай тілімен аударылғанда бір қазақ деп ойлап қаласыз. Және өткенде бір ағаның аудармасын оқыдым. Лермонтовтың Жалғыз желкен деген. Жалғыз желкен. Иә. Соны оқып салыстырып қарап қалсам, Лермонтовта жоқ сөздер ағаның аудармасында тұр. Яғни асырып аудару, бәсекелесіп аудару. Иә, бәсекелестік. Иә, жаңағы Абайдың аударма үлгісін сақтаған керемет аударма туынды деп ойлаймын. Темірхан Медетбектің әдеби сын мақалалары да бар ғой. Соның ішінде ойлы өлең туралы айтады. Сонда бүйтеді, ойлы өлең деп біз кейде бір ойды өлеңге айналдырамыз дейді. Ал бірақ оны ойлы өлең деп айтуға болмайды дейді. Ойлы өлең деген ол жерде ой жатпаса да оқыған адам ойланса соны ойлы өлең деп айтуымыз керек дейді. Бағана ақынның мазмұны болу керек дегенді мен бекер айтып отырған жоқпын. Мына Светқалидың итаяқпен ұру деген бір өлеңі бар екен. Сюжетті өлең, иә, шағын. Бұл жерде енді адам ойланатын сюжетті береді. Иә, қой шырқ айналып айналып жүр, айналма қой ғой. Қозысында шаруасы жоқ. Қозысын танымайды. Иә, қозысын танымайды. Қозы бейшара содан анадан үмітін үзіп, енесінен отарға қарай маңырап кетіп баратыр. Оның қасқырға жем бола ма, итке жем бола ма белгісіз. Сол кезде жаңағы қасиетті қарт келеді де барып итаяқ алып кел дейді. Содан барып күніден қалған жаңағы жиде итаяқты бала алып келеді лирикалық кейіпкер. Сол кезде басынан итаяқпен жаңағы қойдың айналма қойдың басынан ана шал ұрады. Ұрған кезде қой басын сілкіп-сілкіп жіберіп маңырап қозысының соңынан тартады. А енді талай замандастарымды көрем дейді. Ұлтынан безген, тілінен безген, елінен жерінен безген, әттең соларды басынан бір ұратын итаяқ қолыма түспей жүр дейді. Енді бұны бір азаматтық сөз деп айтуға келеді, а бірақ түбінде бір ұлттық ақындардың айтатын сөздері ғой. Жалпы енді бұл Светқали ағаның поэзиясы ол ешқашанда жеке менге құрылған поэзия емес. Мысалы Светқали ағаның мұңы, қасіреті былайша айтқан кезде ол ұлттың қасіреті. Поэзиядағы мінезі ұлттың мінезі. Өйткені Светқалиды танымал еткенде, Светқалиды оқырманға сүйікті еткен дүниеде осы. Ешқашанда жеке басын жырлаған емес, мысалы, жеке ұсақ қайғысын жазған емес, мысалы. Одағы өлеңдердегі көтерген мазмұн, тақырып, мынау даланың, ұлттың, біздің жердің мысалы, соның тағдырын көтереді ылғи да. Поэзиясы тақырып болып отырған дүниелер сол. Даланың даналығы, данышпандығы. Мәселен, Светқали ағаның өмірі де өзінің өлеңіне ұқсайды негізі.
Өйткені біз көп араласамыз, жақсы білеміз мысалы. Светқалияға бір жерге баратын болса, ең алдымен сол даланың әулиелерін кезіп шығады. Барып жаңағы зират басына барып зиярат етіп, бұл кісінің білмейтіні жоқ. Мына өлеңдерінде бар ғой. Оңтүстікті жырлаған жеке сериялы өлеңдері бар, иә, анау Қазығұрттан Түркістанға дейін. Ya, енді ол Маңғыстау жақ өз алдына Қарқаралы жақтың бір топтама өлеңдері бар. Мен қарап шықтым, өзі мынау Қазақстанның аймақ-аймақтарының бәрін жеке-жеке топтама өлеңдер жасаған екен. Осы жол сапарға Светқали жиі шығасың ғой деймін, иә? Өте жиі шығам. Жаңағы Жанат Жанқашыл деген інім бар Қарағандыда. Сол бір апта болсам звондай бастайды. Көке, сіз үйде көп жатып қалған жоқсыз ба? Иә, иә, иә. Бір аптада. Сонда Қазақстанның туризмін дамытамай жүрміз. Сені сол жерге. Иә, үлгі ретінде алуға болады екен, енді жасыратын іште емес. Иә, жалпы Светқали Нұржан деген кісі маған мына ұлы даланың шәкірті секілді сезіледі кейде. Бір турист ретінде емес, мен жанымның қалауымен, рухымның сұрауымен жүремін. Иә, иә. Қазақтың бүкіл киелісіз киелі бәрі пішпағы киелі ғой. Соның бәрін сол көне бабалардың сол жерге сол заманға өтіп қайтамда кіріп, сол әр өткен ұлы тұлғаларымның өткен ұлы оқиғалардың ішіне кіріп, өзімді суарып, содан шығып кейін қайтамын. Кейін қайту сапары өте ауыр. Мына мектепте оқытуға осындай өлеңдер таппай жүрді. Әрине оқушыға оқуға ауыр жаңағы өлең, мысалы үшін. Дұрыс айтасың. Ал енді Светқалиді оқуға кішкене дайындық керек адамда, оны жасыратын ештемесі жоқ. А бірақ бүкіл Қазақстанның картасы өлеңге түсіп тұр, иә, қандай тереңде. Бұл енді ұлтын сүйген, мына өзінің отанын сүйген үлкен жүректің жұмысы ғой негізі. Иә, иә. Батысты ғана айтса сіз түсінер едіңіз, де мысалы өзі туып отырған батысты айтса мысалы сондағы әулие әмбиелер туралы айтса түсінер едіңіз. Бұл кісіге анау Қытайдың ана шекараның ар жағында жатқан Қытай жатқан Қазақ даласында бір адамның атын айтып бастаңыз танымал, бүтін тарихымен сарнап береді сізге. Енді өлеңдерінің көркемдігі жағынан да келетұғын болсақ, менің байқағаным ең бірінші деп айтатын едім, бұл өлең жолдарының тығыздығы, шумақтарының тығыздығы, бас аяғының жинақылығы. Мына тасқа қашап жазған өлеңдер болады ғой. Бұл жерде тасқа қашап жазғаннан кейін оған жаныңды салып, кәдімгі саусағыңнан қан тамшылап отырып жазуың мүмкін ғой. Демек ол жерде артық сөз жазамайсың, санап жазасың ғой. А сөйтіп қанша өлеңдер сюжетті өлең болғанның өзінде кәдімгі жинақы санап жазғандай қып жазған. Мен бір ерекшелігі осы деп байқадым. Сендерші. Жалпы өз басым әлем әдебиетін қарай отырып, соңғы кезде қазақтың жанын іздей бастадым. Жалпы біз қазақпыз. Қазақ болсақ, неге біз жанымыз орыстанып барады, орыстанып кеткен? Неге жанымыз француздандып кетті? Француз ақындарын оқи-оқи, байқамай, солардың жанының ғадеттерін, ғұрыптарын... Біраз жастардың жаны түріктеніп кетті. Түріктеніп кетті. Бөтен емес, бірақ түріктеніп кетті. Иә, түріктеніп кетті. Тым шығысыл, парсыланып кетті. Ал қазақтың жаны қайда деп іздей бастадық. Өйткені бізге қазір толассыз информация құйылып жатыр. Әлемнің кеше Нобель алғандар бүгін шығып жатыр орыс тіліне аударылып. Соларды оқи келе біз өз жанымызды жоғалтып алдық. Қазақтың жанын жоғалтып алдық. Қазақ жалпы қазақ ақын қандай болу керек? Қазақ ақынның образы қандай деген сұрақ тұрды алдында. Сөйтсек, біз қазақ ақыны ол басқа. Ол мүлде басқа әлем. Ол қазақ ақыны жеке эгосымен тәкаппарланбайды. Ол тәкаппарланса, егер арқыраса, ол ұлттың мұңымен, адамдардың, халықтың мұңымен арқырап шығады екен. Қазақтың жаны бияз екен, қазақ ақынының жаны. Және кәуірдің асын ішпек түгілі ізімен де жүруге намыстанатын, иманы кәміл, тілі мен ойы бөлінбейтін, әулие тектес құбылыс екен қазақ ақыны деген. Ол кешегі қашағандар екен, Бұхар екен, Абай екен. Сол биіктен қараған кезде бүгінгі сол 20-шы ғасырда талай зауал кезеңдерде қазақ үлгісін сақтап қалған бірегей ақынның бірі осы Айтман аға деп білемін. Енді жаңа көркемдік жағын айтып отырсыз ғой. Енді жалпы енді Светқали Нұржан деген ақын мысалы, ол көркемдік деңгейге ерте жетіп алған. Мәселен, ең алғаш Светқалиді мынау қазаққа, қазақ оқырмандарына таныс қылған нәрсе ең алғашында сол көркемдік деңгейге жетуі ғой. Одан кейін қайыңның безіндей деген сөзді ертеректе бір талдағанын оқып қалған бір
өлеңдерде сондай бір шымырлық бар деген мағынада айтып отырмын. Енді одан кейінгі бұл кісінің мандаты ары қарай өзіңіз білесіз енді. Ұлттың атынан не айтам, ұлтқа не айтам, ұлттың қандай трагедиясын болмаса қандай рухын көтер алам, қандай мұңын көтер алам деген үлкен дүниелер ойланта бастады ғой, ол мақсатқа да жетті. Енді Светқали ағаның поэзиясын оқып отырып енді сіз тілдік құрылымдарына қарайсыз ғой. Мәселен, ескірген сөздер көп кезігеді. Ескірген сөздер. Бұл жерде мысалы, мындай нәрсе мысалы Ахмет Байтұрсыновтың Абай туралы айтқан кезде мысалы, ақынның кейде оқырмандарды сынайтын кезі болады деген бір сөз бар ғой, осы маған арасы. Сол секілді Светқали ағаның өлеңдері мысалы кейде оқырмандарды сынайды. Мысалы кейбір сөздерді білу үшін оқырман сөздікке қарауы мүмкін. Мысалы, енді бұл әрине керек, өйткені ұмытылып бара жатқан сөздерді, жаңағы бір көркемдік бояуы мол сөздерді, жаңағы архаизмге айланып бара жатқан сөздерді оқырманның жанына, болмаса болашақ ұрпақтың жанына қайта түсіру, мәселен, оны да өзінің борышына алып отыр деген сөз. Қазір жын иектеп алды деген әңгіме соңғы кезде көп айтылатын болды. Мына адамдарда депрессия бәрібір бар ғой. Ол адамдарда ғана емес, қоғамда да бар ол депрессия. Ал бірақ енді соны өмірдің мысалдарымен айтқан қандай? Міне, Светқали Нұржанның миссиясын түсіну үшін сайтанға ұрлану деген бір өлеңін оқысаңыз, түсінер едіңіз. Кәне, Светқали өзің оқып берші. Солқылдап тынбай сойқан ырғағы басыла түсіп қайта құрлады. Жүрегім дулап, түнегін булап, бүгінгі күнді сайтан ұрлады. Көзімді алдады мөлдір сағым боп, сезімді арбады көлгір сарын боп. Сіркесі қоздап, білтесі маздап, сөндірмей қойды сөнгір шамымды от. Сайқал боп күліп үрия бетті, көйлік қып кейді дүрия көкті. Құрбан құлшылық, қылған тіршілік бәрі де бүгін үрия кетті. Ырғалды гүл боп жайып құшағын, бір жарды нұр боп байытты сәнін. Қалыпта қақпан, табытта жатқан, бүгін мен міне мәйіт құсадым. Жолы өрттен ыстық үскірік демі, шақырат шайтан ысқырып кері, Құран мен аптап, дұғаң мен қақтап, тірілт пірмұған үшкіріп мені. Бәрекелді. Мына Светқали Нұржан сұхбаттасу мәдениетін қалыптастырып жүрген ақын. Қай өңірде жүрсе де бағанағындай сұхбаттасатын адамдары бар, ортасы бар. Енді ұлтқа осы Светқали Нұржан сияқты білім иелері, білікті ақындар әңгіме айтпағанда, сұхбаттаспағанда басқа кім әңгіме айтады, басқа кім сұхбаттасады деп ойлаймыз ғой. Мына сондай бір үлкен тұлғамыздың бірі Әбіш Кекілбайұлы еді. Қазір Әбіш Кекілбайұлын қолыңызға шырақ алып іздесеңіз де таппайсыз. Кітабы болмаса ортамызда жоқ. Сондай кезде үнемі ойымызға осы Светқали Нұржан түсіп тұрады. Бұл енді Әбіш Кекілбайұлы деген бір керемет, көгілдір, киелі күмбез десек, соның бірден бір шырақшысы осы Светқали Нұржан ғой деп есептеймін. Светқалиді қаншалықты ашалдық, оған көрерменнің, оқырманның патша көңілі төреші деп есептейік. Кітап оқыңыздар ағайын.